Солтүстік Қазақстан облысында еріген қар суы республикалық маңызы бар жолдарды шайып кетті. Төтенше жағдайлар департаментінің баспасөз қызметі Рузаевка ауылына жақын жердегі Көкшетау-Рузаевка тас жолы мен Екатеринбург-Алматы тас жолының 809 шақырымын су басқанын хабарлады. Тасқын судың ұзындығы шамамен 30-40 метр, биіктігі 6 сантиметрге дейін жетеді. Қазір су толған аумақтарға дабыл бағандар орнатылып, жол қызметінің мамандары жұмысын жалғастырып жатыр.